Саяхатқа жиналып жүрсіз бе? Егер сізге А бекетінен Б бекетіне жылдам әрі үнемді түрде жету қажет болса, онда мұның ең жақсы шешімі – лоукостер. Мұндай төмен бағалар қайдан пайда болады? Қазақстанның алғашқы лоукостері Fly Arystan бұл құпияны ашуда. Үнемділік бірнеше факторларға байланысты. Лоукостерлер жанармайды үнемді түрде жұмсайтын жаңа ұшақтарды пайдалануды артық көреді. Бизнес класстың болмауы отыратын орындықтардың санын арттырады. Ұшақтың бір түрін пайдалануы әлемдік қауіпсіздік стандарттарына сай болу үшін техникалық қызмет көрсетуі және экипаж оқуы бір бағдарлама бойынша өтеді. Билеттерді неғұрлым ерте сатып алсаңыз, бағасы соғұрлым арзанға түсетін болады. Жолаушының таңдауына қарай қосымша қызметтер. Сіз қалаған нәрсеңіз үшін ғана төлейсіз: тамақтану, жол жүгі, борттағы ұнататын орныңыз үшін. Ұшаққа бірінші болып кіру үшін онлайн түрде төлеуге болады. Лоукостер жиі түрдегі ұшып қонулар, жылдам айналым және нақты уақытымен ұшуларды орындау ерекшеліктерімен белгілі. Сол себептен жолаушылар онлайн тіркеуден алдын ала өтіп, әуежайға бірден отырғызу талонымен келеді. Fly Arystan-мен жиірек және үнемді түрде саяхаттаңыз. flyarstan.com сайтында тіркеліңіз де, жеңілдіктер және сатылым басталғаны туралы бірінші біліңіз.